павлодар облысында 245 сынып екі апталық карантинге жабылды жаңа оқу жылы басталғалы бері 249 оқушы коронавирус жұқтырған қазір олар қашықтықтан оқуға көшірілді барлығы жүз мектептің 245 сыныпы сыныбы карантинге жабылды бұл көрсеткіштің басым бөлігі Паладар қаласында яғни 42 мектепте 125 сынып ақсу қаласында 10 мектепте 24 сыныптың оқушылары қашықтықтан оқиды сондай ақ аудандық мектептердегі оқушылар да карантин жағдайында білім алуда жоғары көрсеткіш павлодар ауданында онда 6 мектептің он сыныбы карантинге жабылды сондай ақ қырық бес мұғалім коронавирусқа шалдыққан оның жиырма бірі облыс орталығында сабақ береді жалпы павлодар облысы әлі де қызыл аймақта өңірде індеттің таралуы бәсеңдеді деуге тым ерте облыс бойынша жасыл аймақта ақтоғай ауданы сары аймақта тереңкөл ертіс железин ауданы шарбақты аудандар байнауыл және аудан қызыл аймақта үш қала павлодар ақсу және май успен аққолы аудандар